Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabı ecmaîn. Ma ba'd. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli cemaat, hürmetli bağırlar, ağalar. Abu Hanife Vesiyetleri kitabının metinlerini ötüp atırmız. Bu Abu Hanife'nin özünün kitabı. Belgili 4 kitabın biri Vasiyet Abi Hanife kitabı. Ol yerde, bu kitapta Abu Hanife jalpı mağızdı bolğan Ahl-i Sünna ve Cema'nın negizgi senimderinin bärin bolmasa da bir 12 meseleni aytıp ketken. Yani Hanafi yani Ahl-i Sünna Cema'nın 12 bir erekşeligin aytıp ketken. Sonun biz 5-sine keldik. Qala el-İmam Abu Hanife rahimahullah ta'ala İmam Abu Hanife Allah o kişiye razı olsun aytti. Vel hamisu nuqiru bi anna aftala hazihi ummati ba'da nabiyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr as-Siddiq thumma Umar thumma Osman thumma Ali ridwanullah aleyhim ecmaîn li kavlihi ta'ala a'udzu billahi minash şeytanir racim والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم وكل من كان أسبق فهو أفضل ويحبهم كل مؤمن تقي ويبغضهم كل منافق شقي دد. Бул 5-чи өсиет деп Абу Ханифа сөзүн баштады. Биз сенемиз, иман бектемиз, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдан кийин ислам умметиндеги İn abzal artık can ol Abu Bakr dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kin Abu Bakr birinci turadı. Sahabilerden. İkinci Umar dedi. Üçüncü Osman dedi. Törtüncü Ali radiyallahu anhu dedi. Bunların bärine Allah Teala razı olsun. Allah Teala ötkünü Kur'an'da aytti. Ve's-sabiquna s-sabiqun ulaikal muqarrabun. Sonday aldım bolgandar, aldım bolgandar, olar sonday Allah'a jakın bolgandar, olar cennette, naim cennetindeki turgundar deyip, osa sahabilerde bayandat. Nege bu meseleni Abu Hanife kozgab jatır? Akide ilimine kanşalıkta katıstı? Senim ilimine kanşalıkta katıstı? Өйткені білесіздер, ислам әлемінде шейіттер, сүнниттер және шейіттер боп екке бөлінген. Сонау ғылым заманда, яғни сонау сахабилердің тұсынан осылай бөлінген. Сүнниттер және шейіттер боп. Алхамдулилла біз сүнниттіз. Неге олар шейіттер деді? Шиа деген сөз бөлік кетулер, бөлік қалғандар деген мағынаны білдіреді. Солардың ақидасының дұрыс еместігін баяндау үшін, олардың ақидасымен келіспегендікті білдіру үшін Абу Ханифа айтып жатыр. Олар пайғамбардан кейін Али радиаллаһу анху қояды. Али радиаллаһу анху қояды. Тіпті ішінде адасқандар Али радиаллаһу анхуды пайғамбардан да артық қойып жүреді. Осылай негізде адасты олар. Діннің негізінде, яғни ақидада адасты. Бұлай адасу деген сөз көп деген қателіктерге, көп деген жаңағы адасуларға алып барды. Біздің сенімізде Абу Бакр бірінші тұрады. Неге төртеуі ерекше болды? Біріншіден төртеуін жалпы сипаттаған уақытта ең бірінші дін қабылдаған осы кісілер. Пайғамбарымыз саласының қиын қыстау кезінде қасынан табылған. Сондай дін қабылдауда, ислам дінін қабылдауда жандарында, малдарында салғандар. Қылыштан да өлімнен де қорықпағандар. Мухаджирлер бұлар. Ең бірінші исламды кім қабылдады? Ер адамдардан? Негіз Абу Бакр дейді. Али Рауху балалардан жас қабылдаған Али дейді.
әйелдерден Хадиша анамыз, иә. Абу Бакр ең бірінші ислам қабылдады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам оны үгіттеген де жоқ. Сондықтан Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтады: "Мен исламға адамдарды шақырғанда Абу Бакр ғана бірден кірді" дейді. Бәрінде бір кітіру, ойлану болды дейді. А деп сұрақ қою қайта-қайта. Абу Бакрға айттым дейді: "Я досым Абу Бакр, Алланың бұйрығымен сен пайғамбарсың" деген бұйрық келді. "Мен осы әлемге жіберілген пайғамбармын" дегенде бірден жаңағы "Мен сенің артыңа ілесем" деп бірден мойындай салды дейді. Сондай Сиддиқ деген атқа ие болған оқыс. Біріншіден олар мухажирлер. Алғашқы исламды қабылдағандар. Екінші пайғамбарымыз саллаллаһуның қасында көп табылғандар. Енді имам Бабирти айтады: "Ажма ахлу сунна вал жамаа аля анна афдала хазихи уммата ба'да ан-наби саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Бакр радийаллаһу анху". Ахлу сунна вал жамаа бәрі ижмақ боп келісті, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламнан үмметтегі ең жаңағы абзал адам ол Абу Бакр деді. Ал кейбір мұғтазилиттер мен рауафиттер, яғни шиялар, Али радиаллаһу анху-ды не істеп жіберді дейді? Алдын қойып жіберді дейді. Енді Абу Бакрдың артықшылықтарына тоқтасақ. Абу Бакрдың иманы бүткіл бәріміздің иманымызды жинаған уақытта Абу Бакрдікі басып кетеді. Бұл сондай хадис бар. Бүткіл мұсылманның иманын бір таразыға қойып, Абу Бакрдың иманын бір таразыға қойсақ, тақуалығын, Абу Бакрды басып кетеді, Абу Бакрдікі басып кетеді деген. Сондықтан Сиддиқ деген атқа ие болған. Сиддиқ деген растаушы деген сөз. Өте растаушы. Бір неге келмей растайды. Шын жүрегімен растайды. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам айтады: "Бәрінен де Абу Бакр артық" дейді. Артықтығы оразасымен, намазымен емес дейді. Бірақ оның жүрегінде бір сондай бір керемет нәрсе бар дейді. Яғни салмақтылық бар жүрегінде, жүрегінде тереңдік бар дейді. Сондықтан ол Сиддиқ дейді. Миғраж оқиғасында да мүшріктер келіп: "Ана сенің Мұхаммад деген досың ана дүниеге барып келдің" деп айтып жатыр. "Мына Құдыс мешітіне барып келдің" деп айтып жатыр. "Бұған не дейсің" десе, оның ар жағын айтса да рас қой дейді. Оның ар жағын айтса да рас қой, мен растаймын дейді. Яғни іркілместен пайғамбарымыздың жолына ілескен, сенім танытқан сахаби. Абдулла ибн Умар айтады: "Кунна фи замани наби саллаллаху алейхи ва саллям ла наъдилу би Аби Бакр ахадан сума Умара сума Усмана" дейді. Біз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның заманында Абу Бакрды, Омарды, Османды ешкіммен теңестірмейтін едік дейді. Яғни бәрі бір ауыздан осылар артық деп айтатын болған екен Сахих Бухарида келген хадисте. Омар ибн Амр ибн Астан риуаят келеді: "Қүлту лин-наби саллаллаһу алейхи ва саллям айюн-наси ахаббу илайк?" "Саған адамдардың ішінде ең жақсы кім?" деді. "Кім?" деп сұрадым дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям "Айша" деп жауап берген екен. "Айша" деп айтқан екен. Ерлерден, ер адамдардан артық кімді жақсы көресіз дегенде "Абуха" деп жауап берген екен. Яғни оның әкесі. Айшаның әкесі кім? Абу Бакр радиаллаху анху. Омар ибн Хаттабтың жақсы сөзі бар: "Қала Омар Абу Бакрин сайюдуна ва ахаббуна иля расулилла" дейді. Саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Бакр ол біздің мырзамыз, яғни басшымыз, және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ең жақын сүйікті досы деп айтып жатыр. Екінші Омар. Омар ибн Хаттабтың өзі
Ülken bir İslam'da kaytalanbas, kaytalanbaytın tulga. Bu kişiler İslam'da kaytalanbayt. Ülken tulgalar bular. Bu törtöğünün derecesi bütkül İslam alemindeki ulama äwliyelerin derecesinden jogarı. Sonduktan ne dedi Abu Hanife sözünde? Buna sözde aittı. Yuhibbuhum kullu mu'minin taqiyin dedi. Bularda her bir taqva bolgan musulman jaqsı köret dedi. Olarda jep köretindir baqıtsız munafıqtar dedi. Ve yubghiduhum kullu munafiqin şaqiyin dedi. Her bir baqıtsız munafıqtar dedi. Sonduktan sahabilerge til tiygizu, Abu Bakırge til tiygizu, Omarga til tiygizu, Osmanga til tiygizu, Ali radıyallahu'a til tiygizu. Bular ne? Nifak jüröктөрүндө экижүүлүк бар адамдар. Алла өз сактасын, мына Шиа деген топ бар. Казирде өтө бир дамып келе жатır, булар көбөйүп келе жатır. Булардан кауп көп бизге. Алем жүйөсүндө булар сондай бир эркин жумуш жасап атır. Онун да бир ыкпалы бар чыгар. Бирок өтө адаскан топ, Алла сактасын. Уақытша неке мәселесі. Олардың мазхабында уақытша неке деген бар. Бір жаққа барады, үш айға барса неке қиып алады. Үш айдан кейін сол әйелді тастап кете береді. Намаз 5 уақыт оқымайды, үш ақ уақыт оқиды. Үш ақ уақыт оқиды. Абу Бакр, Омарлардың аттарын естісе, өздерінің иттеріне, түйелеріне сол кісілердің атын қояды дейді Алла сақтасын. Сондай адасқан бола ма енді? Сондай адасушылық бола ма? Сондықтан бұны не үшін айтып отырмыз? Болашақта заман өзгерген уақытта, солар келген уақытта біздің жүрегімізде олардың кім екендігі тұру керек. Олар қандай екендігі, ислам үмметіне қандай жамандығы болғандығын. Оларға лесіп кетпеу үшін, оларды растап қалмау үшін біз өзіміздің Ahlüsünnet sünnettik akidamız jatka bilüwimiz kerek. Olarda 4 mazhab degen närse jok. Sahih Buhari'di moyındamaydı, Müslim moyındamaydı, sahabiler moyındamaydı, tek qana Ahl-ül Beyt'ti moyındaydı. Ali radıyallahu'nun artından tarağandardı moyındaydı bitti. Omar'dı, Osman'dı, Abu Hurayra, Anas ibn Malik, eşqaysın moyındamaydı. Олардан келген хадисті шариғат емес дейді бітті. Алла Тағала келтірмесін оларды. Бірақ осылармен сыналып атқан араб елдері бар қазір. Солардың фитнесімен сыналып. Сондықтан біздің руханиятымызда, ақидамызда сондай адасу үшін неден алдын ала ғалымдарымыз міне жазып біздерге түсіндіріп жатыр. Енді Омар бин Хаттаб жайлы не деді? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Тирмизи деген хадисте: "Лау кана бади набийун лакана Умар ибн аль-Хаттаб" деді. Егер де деді, менен кейін пайғамбар болатын болғанда, Алла Тағала Омарды пайғамбар ететін еді деді. Әрине, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан кейін пайғамбар болмайды, бірақ та Умар ибн аль-Хаттабтың сондай сипатын айтып жатыр. Сондай ұлы тұлға екендігін айтып жатыр. Әділдігінде қандай шек жоқты Омар ибн Хаттабта білесіздер, ә? Сондай әділ болған, ондай әділдік ислам әлемінде әлі болған жоқ. Әділдігін айтқан кезде кейбір адамдар сенбей қалуы мүмкін. Бірақ ол кісі сондай әділ болды. Аты сонымен не болды? Әл-Фарух болды. Фарух деген Қара қылды қақ жарушы әділ болғанда оқсы. Қандай керемет болған. Өзінің баласы, баласының түйесін көріп қалады бір күні. Қараса семіз екен. Ұрса де, мына түйең неғып семіріп кеткен? Басқалардың түйесі арықтау сенікі семіз ғой. Демек, халифа, ислам империясының бастығының баласы деп сен семіртіп жүр екенсің ғой. Немесе, сенікін семіріп бертіп жүр екен ғой деп, не істейді? Арық түйеге ауыстыртып тастайды. Қандай әділ болған. Ашашырлық кезінде
кедейлер қандай тамақ жейді, сондай тамақ жейім деген. Өзіне май жеуді, тәтті жеуді не істеген? Тыйым салып тастаған адам. Әділдігі де қалайша дейді. Халқым ашаршылық көріп отыр, мен тәттіні майды қалай жеймін дейді. Әділдігі. Қаталдығы. Сондықтан хадистер бар. Омар ибн Хаттабтан кейін фитнаның есігі ашылады дейді. Сол кезде сахабилер сұрайды. Я Алланың елшісі дейді. Ашылған кезде бүйтіп ашыла ма дейді. Жоқ, сынып ашыла ма дейді. Сынып ашылады дейді. Демек ол жабылмайды деген сөз ғой. Ол не істейді дейді? Жабылмайды деген сөз. Омар ибн Хаттабтың кезінде не болған? Ол кісі қатал болған, әділ болған. Әрине, мұсылмандарға жұмсақ болды. Бірақ өте әділ, қатал болған. Сондықтан ешкім бас көтер алмаған. Әділдік заманы тұрған. Үлкен-үлкен жаңағы Мысырда Александрия қаласын алып басшы болған Амр ибн Астың баласын білесіздер, қиссада келеді ғой. Бір мысырлық қыпты біреуді ұрып қояды. Сол жаңағы шағымдан келген кезде Мысырдан соны алдырып елдің көзінше соны ұрдырады. Хақысын алып береді. Сондай әділ болған. Сондықтан мына Рум империясының елшілері келген кезде таң қалады ғой, қарапайым бір жерде ұйықтап жатыр. Таң қалады, сен ба дейді. Аты дүркіреп тұрған ғой, бізді Омар десе жаңағы шошитын болған. Мынау европалықтар кішкентай балаларын Омардың атымен қорқытатын екен. Әлемді шулатып атқан Омар, мынау сенсің ба деп сенбей қояды. Қалжыңдап тұрған жоқсыңдар ма? Сен точно Омарсың ба десе, е, Омар. Ұйықтап отыр да қарапайым деймін. Сен қандай, сенің қандай жәулім сарайың жоқ. Отырған тағың жоқ, мұна түрің не дейді. Қорқпайсың ба дейді, сен жауын көп қой дейді. Біреу көп жаңағы нетіп кету. Сол кезде Омардың атақты сөзі бар. Фа хакамту, ва адилту, фа аминту деген сөзі бар. Үкім жасадым, үкімде әділ болдым, қауіпсіз болдым дейді. Қандай болдым дейді? Қауіпсіз болдым дейді. Сондай ұлы сахабилеріміз иншалла. Біз бұл сахабилерді жанымызда жақсы көруіміз керек. Сол кезде иншалла Алла Тағала біздерді солармен етеді. Келесі бір хадисте, бұл хадисті имам Тирмизи Айша анамыздан риуайет еткен екен. Инни ла анзуру иля шаятина ин шаятин ал инси ва джинни қад фарру мин Омар дейді. Пайғамбарымыз салам айтады. Мен дейді, адамдардың шайтаны мен жындардың шайтанын көріп қалам дейді. Омар жүрген жерден қашып кетеді олар дейді. Негізі сондай хадистер көп. Риуайеттер бар. Шайтаннан сұрайды ғой, сен кімнен қорқасың десе, Омардан қорқам дейді. Бір риуайеттер келеді. Бір жеңіс болған кезде бір жас қыз өлеңдетіп жатады. Білесіздер ме сол риуайетті? Өлеңдетіп жаңағы сол Медине халқы жаңағы енді мейрам өткізіп жатады. Сол кезде пайғамбарымыз тұрады, Абу Бакр тұрады. Сол кезде олар тұрса да олар жаңағы өз дәстүрлерін істей береді. Бірақ та Омар келеді ар жақтан. Қашып кетеді ана қыздардың бәрі, кішкентай қыздар. Сондықтан бұны не үшін айтып отыр? Омардың сондай қасиеті болған. Ахлі сунна уәл жамаа ғұламалары төртеуінің де әулиелік дәрежесі бар екендігін растайды. Әулиелік деген не ол? Әулиелік деген караматы бар адамдар. Мұсылман, тақуа, шариғатпен жүретін руханияты өте жоғары адамдарды Алла Тағала кейде өзіне дос жасайды. Әулие деген кім? Уәли сөзіне шығады да ол дос болады. Төртеуінің де караматтары бар.
4 sahabinde tanımal karamatlar var. Mesela Omar ibn Hattab'ın kanday keremet karamatları var. Özler bilmeydi onu özler. Ve Allah Tağala jaqsı körgünden sıylaydı olarga. Cuma namazda turup tauğa qaşındar, tauğa qaşındar deydi. Sahabiler aŋtaŋ tau nes dep, qaydaq tau dep. Biraz waqtdan qarasa, soğustan kelgen sahabilerden suraydı. Osunday bir günü biz Omar'ın dausını estedik. Tauğa şıŋdar, tauğa şıŋdar. Omar ibn Hattab keldigen dep tauğa şıqıp qarasaq, hiç kim yok, bırak jau bizde korşap jatır eken. Sonda Allah Tağala oğan ne sağıp koygan? Jüreğine sonda äwliyelik sağıp koygan. Osman ibn Affan'da sonda neler var? Bir kisi Osman ibn Affan'a joluqıp kalat. Sol kez ana kisige karaydı da, sen ne zina jasap jürsün deydi. Tangılat, ya Osman deydi. Kalay, men zina jasağan joqpın deydi. Bunu ne qıp aytıp tursuz degende? Sen jağa keletken waqtta äyeldärin äwretine qarap öttin go deydi. Bir äyeldin äwretine qarap öttin go deydi da. O qaydan biledi öz üyinde otur. Sonday neler bolgan? Karamattar bolgan. Ali rahimehullah karamattar bolgan. Bir gün ağız aşar jasaymız deydi. Bırak üylerinde hiç nerse joq. Fatima anamız aytat, ya Ali bir ağız aşar berek, sahabilerin bir ağız aşar berip atır. Sawapqa kinelik ta deydi. Neyin bar deydi, azgantay gana tamagın bar deydi. Jarayt sonundı jasa deydi. Bir jarty qazan tamak. Endi xabar tarap ketedi, o paygambardın kızının üyinden tamak jemiz. Bütkülü jinalat, aul auldan jinalat. Sol kezde ana qazanda tamak bitpeydi eken da. Endi kançalık sahih rivayet eken bilmeyim. 33 000 sahabi ishken deydi son. Allah halen bırak sahih rivayet eken. Sonday her sahabilerin nesi bolgan? 4 halifanın da başka sahabinde osunday bir erekşe kasetler bolgan. Ol kaset kaydan joktu olarga? Şınayı Allah Tağalanın dinine berilgendikten, Paygamber Sallallahu sünnetinde turgandıktan imandılıktarının küştülügünen kimnin imanı küşüyse Allah Tağala oğan sebepterdi aşıp tastaydı. Ol sondayga jetken adamdar. Ol rivayettar дұрыс келген бізге. Сондықтан ол бұл караматтар олардың артықшылықтарын білдіреді. Осман ибн Аффан жайлы 3-ші халифа, Пайғамбарымыз Асламның сүйікті күйе баласы, иә? Пайғамбарымыз Аслам не деді ол жайлы? Сахих Муслимде хадис келеді. Аля тастахи мин роджилин тастахи минхул малаика дейді. Мен пештелер уялатын кисиден калай мен уялмайын дейди. Бул не үчүн айтты? Буну Айша анамызга айтып берди. Үйткөнү Абу Бакр, Омарлар кирсе пайгамбарыбыз аслам жатса жата берет экен. Кишкене балдыр ашылып калады, аягы көрүнүп калат, жата берет. А Абу Бакр кир, Омар кир деп. Осман кирсе бирден жагы жыйналып уялып жагы аяғын жинап, жауып, битіп отырып, ол кісіге кәдімгідей ұялғаннан әзірленеді екен. Неге? Өйткені Осман ибн Аффан да сондай ұялу деген сипаты өте үлкен деңгейде болған. Өте ұялу деген сипаты таңғаларлықтай болған. Сондай риуаяттар келеді, өзінің әуретіне қарамаған адам дейді. Қараңыздар да, өзінің әуретіне қарамаған адам дейді. Sen ister mi? Sonday adam var mı? Sonday yattık nesine kat tutanı, öte uyalsak. Ya kıymen juğungan deydi, özünün avretine karamagan deydi. Perselerden özüne jağı uyalatın sahabi bolgan eken. Ärine artıqşılığı ol belgili osı hadis jäne de ol Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kimi? Күйе баласы. Пайғамбар саласылам бекер адамдарға қызын бермейді. Сөзі бар Пайғамбар саласыламның. Бірінші Руқияны береді. Ол кісі дүние салған деген Умму Күлсімді береді. Екінші қызын береді. Ол кісі де дүние салады. Алланың тағдыры мен Пайғамбардың ұрпақтарын солай неткен. Сол кезде Пайғамбар саласыламның сөзі бар. Егер де үшінші қызын
Тұрмыста болмағанда, үшінші қызым болғанда, тағы да беретін едім дейді. Неге? Өйткені шындығында Осман ибн Аффан соған лайықты болды. Одан кейін кім? Али радиаллаху анху. Али радиаллаху анху исламдағы қайталанбас өте ұлы тұлға. Али радиаллаху анхудай адам болмайды. Оның артықшылдығына байланысты соның себебіне түскен аяттар да бар. Али радиаллаху анхудың амалдарына разы болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистері бар. Сол хадистерде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Ла юхиббука илля муъминун ва ла юбгидука илля мунафиқун шақийун" дейді. Сені тек қана шынай мұсылмандар жақсы көреді дейді. Сені жек көретіндер екі жүзді бақытсыздар дейді. Яғни Али радиаллаху анхуға қарсы шығатын, Али радиаллаху анхуға тіл тигізетіндер мунафиқ сипатындағы адамдар болады деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Муслимде келген хадисінде айтты. Али менен, мен Алиденмін дейді. Яғни бұл деген сөз жақындықты білдіреді. Ва хуа валию кулли муъминин дейді. Али радиаллаху анху әрбір мұсылманның валиі, әрбір мұсылманның досы деп келтіріп жатады. Бірде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жақсы бір қуырылған құстың еті келді дейді. Сол кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дұға жасапты қолын жайып. Я Аллах тағалам, маған өзің жақсы, ең артық жақсы көретін құлыңның біреусін жібер, осы тағамнан сол дәм татсын дейді. Сол кезде Али радиаллаху анху кіріп келді дейді. Сөйтіп сол тамақтан жеді дейді. Бұл хадис, бұл дұға Али радиаллаху анхудың артықшылдығын білдіреді. Хайбар соғысында Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жақсы сөзі бар. Ертеңгі осы шайқастың туын дейді, мен сондай бір кісіге беремін. Ол кісінің қолынан көп деген елдер азат болатын кісіге беремін. Ол кісіні Алла жақсы көреді және де Пайғамбар жақсы көреді. Ол кісі Алланы жақсы көреді, Пайғамбарын жақсы көреді, Алла және Пайғамбары да оны жақсы көреді дейді. Сөйтіп ертесінде сол соғыстың негізгі туын Али радиаллаху анхуға ұстатты дейді. Осы хадистердің бәрі Али радиаллаху анхудың басқа сахабилерден қарағанда артық жан екендігін, артық сахаби екендігін білдіреді. Әрине, Абу Бәкір, Омар, Османнан кейін, иншалла. Төртеуінің де халифа болып қалуында да осындай артықшылықтардың бар екендігіне дәлел болады. Сондықтан құрметті жамағат, жалпы сіздерге бүгінгі Абу Ханифаның 5-ші өсиетін сахабилер жайлы және де 4 халифа жайлы, олардың артықшылдығы жайлы айтып өттік. Біздің сеніміміз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан кейін Абу Бәкірді жақсы көру, Омарды жақсы көру, Османды, Али радиаллаху анху жақсы көру болу керек. Аллах Таала баршамызды сондай мұсылмандардың қатарында болуымызды, сондай сеніммен өтуімізді нәсіп етсін иншалла. Уақыт дауына алхамдулиллахи рабил аламин. Сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақ болмаса дұға жасайық. Әмин. Аллаһумма яссир ва ла тусир ва тамим биль хайр. Раббана ла тажъал ад-дунья акбара хамина ва ла мабла алмина. Я Аллах Таалам, осы отырысымызда, осы айтқан тыңдаған дәріс уағыздарымызды Аллах Таалам жүрегімізге сындырып, амал жасауымызды, жүрегімізге сақталуын Аллах Таалам өзің нәсіп ете көр. Я Аллах Таалам, өзің жақсы көрген пайғамбарларды, өзің жақсы көрген сахабилерді біздердің жүректерімізге жат ете көр. Біздерді оларды жақсы көріп, біздердің оларды жақсы көріп, солардың жолымен жүріп өтуімізді нәсіп ете көр. Қиямет қайымда баршаларымызды Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ақ туының астында ұлы болған сахабилердің арасында бас көтеретін мұсылмандардан болуымызды нәсіп ет. Бирахметуллах.